Арма құрметті көрермен, Абай өлең сөздің патшасы, сөз сарасы дейді ғой. Сөз сарасы өлеңді өзіне серік еткен ақын. Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті телерадио және қоғаммен байланыс кафедрасының меңгерушісі, филология ғылымдарының кандидаты Серікзат Дүйсенғазы бүгін біздің студиямызда. Хош келдіңіз. Рахмет. Әңгімеміздің әлқиссасын ақындығыңыздан бастайық. Бір сұхбатыңызда айтыпсыз, мен классикалық өлең жазған жоқпын әлі деп. Егер классик ақын болмасаңыз, нөмір бірінші ақын болмасаңыз, онда поэзияға неге келдіңіз? Өте орынды сұрақты ойлаймын, себебі осы мәселе мен толғандыратын, өзім толғандыратын дүние. Жалпы кез келген салаға келгеннен кейін оның шыңына шығу, соның биігінде болу мақсат қой енді. Мен әлі өзімнің шығармашылық ғұмырымды аяқтаған жоқпын әлі. Сондықтан жаңағы былай айтқан кезде Абай атамызда 40-тан кейін өлең жазды деп айтамыз ғой енді. Мен 40-тан енді асып 50-ге қартай аяқ басып тұрған адаммын. Сондықтан жаңа ғана сұхбатымда айтып жүргенімде сол. Мен мысалы үшін классикалық өлең мүмкін жазған да шығармын, білмеймін ғой енді. Өзім баға бере алмаймын. Бірақ менің әлі шығармашылығым толық бағаланған жоқ. Әлі былай айтқанда сыншылардың мүмкін назарынан өтіп келген шығар. Мүмкін мен енді екі қанатым бар ғой. Мен жартылай айтыста жүрмін, жартылай жаңағы поэзияда жүрмін. Сондықтан мен көбінесе айтыс ақын деп сол жағыма басымдық беріп қарайды. Зерттеушілер де, сыншылар да, ал енді поэзия жағына қазір басымдық беріп жатқан жоқ. Ал менің мысалы екінші кітабым енді шығайын деп жатыр. Осы міне біздің елордамыздың туған күнінің қарсаңында соған байланысты осы әкімшіліктің тізімленіп отырмыз. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына екінші 30 ақын сол жинағым енді дайындалып жатыр. Соған қарағанда енді мен өлеңдерім бұрын жарық көрген жоқ адамда және өзім соған құмартқан жоқпын. Мысалы кейбір ақындарым болады ғой енді қазақ әдебиетінде басқа газеттерде жаңағы топтан өлеңдер құлаш құлаш болып шығып жатады. Мен енді ондай емес, өзім көбінесе өзім жаздым. Өзіме анда санда бір жаңағы неге жарияладым бар әлеуметтік желіге. Енді ол әлеуметтік желіге жариялағанда да сол өзімді сақтау үшін, себебі көп өлеңдерімді жоғалттым мен бір замандарда. Себебі жазасың, жазған жерінде қалады, кейін оны ұмытып қаламыз. Әлеуметтік желіге жариялап отырсаң, оны кейін әгі өзінің бір хроника сияқты жұртта оқиды бір жағынан. Екінші жағынан өзіңді жинап алуға жақсы екен. Осы мақсатта мен әлеуметтік желіге көбіне жариялап тұрамын. Екінші кітабыңыздың ішінде ендеше осы классикалық өлең кездесіп қалар деген үміттеміз. Классикалық өлең деген нәрсенің енді өлшемі қандай екенін білмеймін. Бірақ енді бір жақсы өлең деген ниетте айтылған сөз шығар деп ойлаймын. Мен классик ақынмын, мен мықты ақынмын деп келеді ғой әдетте поэзияға келген кезде. Бәрі де өзін өмір бірінші ақын деп есептеп келеді. Ол мінез енді ақындық мінез болу керек. Ол қасында да болған. Оның бер жағында жаңағы біздің ақындар мұқағалиларда да бәрінде болған. Ол енді өздері лапылдап жүрген мына қазіргі мына Маралтай біздің алдымызда ол ағаларымыз болған. Кейінгі жас ақындар бар мысалы лапылдап осы мен деп тұрады. Ол ақынға керек нәрсе. Себебі ондай болмаса ол адам ақындарға жетелейтін бір стимул беретін дүние ғой. Бірақ енді кейбір бар, ар жағы бостар да бар. Менмін деп айтатындар жаңағы қазақтың сөзі бар ғой. Менмін деп төсіндіреді, төсінсе несіндіреді деп. Ар жағында ештеме жоқ. Бір жағы менмін деп кейін жоғалып кеткен ақындар да бар. Ашындығында ақындық мінез ол қажетті бөлемін. Еңбекқор ақындар бар, Қадыр ағамыз сияқты. Иә, ол енді бір әгі адамның енді табиғатына байланысты ғой енді. Біреу жаңағы тасқын өзен сияқты, тау өзені сияқты мысалы тасқын. Біреу бір дария сияқты. Мысалы мен Қадыр ағаны дарияға ұқсатамын мысалы. Ақырын ағады, астынан ағады деген сияқты жаңағы бір ағыны білінбейді. Бірақ терең дүниені жазады да. Жұмекен Әжімеден деген ақындар бар ғой енді. Соларда енді кейбір ақындар бар жаңағы лапылдап тұратын. Енді классикалық өлең деген енді өлшемі енді былай айтқанда оқырманның жүрегіне орын алған өлең ғой енді. Мысалы мұқағалидың өлеңдері классикалық өлеңдер бәрі деп айтпаймыз. Әрине ол таңдамалы өлеңдер мысалы. Көп барлық ақында сондай. Барлық ақынның бір керемет өлеңдері болуы мүмкін мысалы. Ол өзінің біреуде бір 10 өлең болуы мүмкін, біреуде 30 өлең, біреуде 100 өлең болуы мүмкін. Барлық шығарма бірдей жаңағы төрт аяқ теңсіз деп айта алмаймын кез келген ақында. Әрине. Мысалы Абайдың да мысалы поэмаларында басқаларында мысалы қазір сын айтылады. Абай атамыздың өзінде біздің ең бас классигіміз ғой. Сондықтан енді біз кімбіз оның қасында деген әңгіме ғой. Біздің енді өлеңдеріміз әрине ондай деңгейде емес. Бірақ енді жұрт оқып жатса, қазақтың қажетін жарап жатса, соның өзі бізге жеңіс деп ойлаймын. Абай телеарнасы болғандықтан біз Абай туралы айтылған әрбір сөзге тоқталмай кете алмаймыз. Жаңа Абайдың шығармаларына да сын жазылып жатыр дейсіз. Әрине ол зерттеудің бір бөлігі ғой. Сондықтан болуы заңдылық. Сіз Дулат Бабатайұлының шығармашылығына тоқталған бір зерттеуіңізде Абай жаңашылдықты Дулат Бабатайұлынан алған, оны алыстан іздеудің қажеті жоқ деген екенсіз. Иә. Енді шындығына келген кезде бізде сондай бір үрдіс бар. Мысалы
Дулат Бабатайұлы деген осы өзіміздің жерімізден көн, осы жерде өскен, өзінің алдында мектебі бар, мысалы оның аржағында бұқарлар тұр, қазақтың ұлы жыраулары тұр. Солардың тәлімін алған, үлкен ақын ғой, осы жерде шығыс пен батысты оқыған. Сонан кейін оның көркемдік қуаты өте керемет ақын. Оны енді мен емес, Дулаттанып көп біздің зерттеушілеріміз айтып өтті. Рабиға Сыздықова апай да, онан ол бұрынғы Қажым Жұмалиев те, Ысқақ Дүйсенбайұлы да, бұрынғы ескіден Құлмат Өмірәлиев те, бүгінгі Бауыржан Омарұлы ағаларымыз да осы зар заманды зерттеп жүрген ақындардың барлығы оны айтады. Иә, Дулат Абайдың алдындағы ең ірі, жаңа көркемдік жағынан ешкім оған тең келмейтін сондай өте биіктегі ақын деп. Бірақ енді Дулатқа байланысты әртүрлі пікір бар. Мысалы үшін кейбір ағаларымыз айтады, Дулаттың өлеңін Шәкір әбенім жазып берген деген пікірде ағаларымыз бар. Шындығына келгенде енді мен ол кейін кітап шыққан кезде ғой, иә? Жоқ, енді сонда енді Шәкір ағамыздың шынымен айтқанда Шәкір атамыз Дулаттың көбірендерін өткізген екен. Кезіндегі бір замандарда жаңағы фольклор, жаңағы ауыз әдебиетін жинау кезеңдер болды ғой. Сол кезде Шәкір атамыз ол жаңағы ғылым академиясының не мұрағатына, архивіне апарып сол қолжазба қорына мысалы Дулаттың өлеңдерін тапсырған бір заманда. Соны көрген кісілер енді Дулаттың өлеңдерін Шәкір жазды деген пікірде жүрген ағаларымыз болды. Ғалымдарымыз да айтып жүрді. Бірақ мен оларға уәж айтамын. Дулаттың шығармалары өсиетнама деген жинағы 1880 жылы Мәулеки деген татар молдасының жинауымен шыққан. Әрине оның ішінде кемшіліктер бар, басқа өлеңдер ақындар өлеңдері еніп кеткен, бірақ негізінен Құлмат Өмірәлиев оның бәрін талдап берген. Оның негізгі дені Дулаттың өлеңдері. Сондықтан енді оны қалай Шәкір жазды деп айтамыз біз. Осындай мәселе бар. Бірақ енді Абайға жаңағы ұқсайтын жерлер өте көп, жақын келеді. Абай атамыз енді Дулатқа өте сондай оқыған, бойына сіңіріп алған сияқты. Және Дулаттың көзін көрген ол енді Мұхтар Әуезовтің Абай жолында да мұхаң суреттейді ғой. А кейін жаңағы сол үшін мұхаң сынға ұшырап 1947 жылға қаулы шыққан кезде мұхаңның басына қара бұлт үйірілген. Сол кезде Мұхтар Әуезов менің қателерім деген мақала жазған. Соның ішінде айтады, мен Абайға бір ұстаз болатын сол маңайдан бір үлкен ақын іздеп едім. Сол кезде мен жаңағы бір кертартпа осы Дулат деген ақынды сол таңдап алып қойыппын, мен қателесіппін. Мен кешірім сұраймын, оның атын өшіремін жаңағы кітаптан. Және оның орнына өзімнің ойымнан Барлас деген бір кейіпкерді қосамын. Себебі шығармашылық, шығарманың қуаты арттыру үшін сондай бір кейіпкер керек. Сол үшін қосқан едім деген сияқты ақталған болатын. Бірақ енді ол алғашқы кітабында әрине Мұхтар Әуезов білген Дулаттың мықты ақын екенін. Себебі енді тура мұхаңның замандасы былай айтқан кезде енді Мұхтар Әуезов қой бірінші академиямыз әдебиет. Оның кейінгі академигіміз жаңа Қажым Жұмалиев. Қажым атамыздың Дулат жайында керемет мақаласы бар. Ол сол үшін сотталған. Кейін сол кездегі жаңағы бұл біздің тамырымызды ажыратып алу үшін жасалған әрекет қой. Сонда қазақ поэзиясының бастауында Абай тұр. Оған дейін болмаған деп санамыздан өшіріп тастағысы келгендердің ана бір шумақ бар, Назира. Абайдың өлеңі деп айтылады енді ол. Мүмкін Абай айтқан да шығар. Оны әркім әрқалай жаңа талдап жатыр. Кім Тұрсынжан Шапай ағамыз да айтты, басқа ғалымдар да сыншылар да оны айтып жатыр. Әгі Шортанбай Дулат пен Бұқар жырау өлеңі бір жама бір құрау деген. Сол бір заманда сол бәрі жама бәрі құрау болып еніп кеткен кейбір кітаптарға. Кейбір енді ағаларымыз айтады, мысалы Несіпбек ағалар айтады, ол оны Абай айтуы мүмкін емес. Сондай өлең негізі Абай айтпаған ойдан қосылған дейді. Бірақ біреулер айтады, ол мүмкін Абай айтуы мүмкін, жаңағы Абай жаңа поэтиканы жариялады. Себебі Абайдың оқығаны жаңағы батыс пен шығысты біріктірді, сондықтан Абайдың биігі басқа, Абай басқа биіктен қарады деген сияқты пікір айтып жүргендер бар. Енді қалай деген күннің өзінде де ол Абай ғой. Абай енді ол Бұқараға да, Шортанбайға да, Дулатқа да сын айтылады. Мысалы Тұрсын Жұртбай ағамыз айтады, ол Абайдың жаңағы ол үшеуінің өлеңін емес дейді, кімнің айтып отырған сын дейді. Тұрсын ағамыз да мақала шыққан. Тұрсын Жұртбай айтады, жоқ, оның сол кезде үшеуінің де кітабы жарық көрген еді дейді. Сол заманда өлеңдер жарық көрген, жаңағы жинақтарған кеген кітап. Соған байланысты жаңағы өлеңдері дұрыс емеген, әркімнен құрап жазған кезде соны Абай соны оқып отырып, енді ана өлеңдер жатқа біледі. Бұқардың да, Шортанбайдың, Дулаттың. Соны баяғы мына әттең дүние сөз таныр кісі болса, кемшілік әр жерден көрініп тұрады дейді ғой. Соны жаңа көріп отырып, баяғы сөз таныр кісі жоқ, мынаны сол кітапқа дұрыс енгізбеді деген ниетте жазуы мүмкін деген өзінің ол пікірін Тұрсын ағамыз айтады. Енді әртүрлі пікірлер бар бұған байланысты. Бірақ қалай деген күннің өзінде Дулат Абайға әсер еткен, Абайдың алдындағы аса ірі ақын. Кейбір жолда дәлмелер келеді. Мысалы айтайық, жаңағы Абайдың әлгі кәрілік туралы өлеңі бар ғой, адасқан күшік секілді ол жұртқа қайтқан ой дейді. Дулатта мысалы бұзау өлген сиырдай мөңіреп жұртқа ойға айтты дейді. Қараңыз енді, тіпті өте жақын ұқсайды ғой енді. Сәл ғана кішкене не ауысып тұр, былайынша негізі бірін бір қайталап тұрған метафоралар. Иә, метафоралар. Жалпы ғылым өте қызықты сала. Былай қарасаңыз қазақ әдебиетінде де осы бір сөздің өзінен ақ аңғарып отырмыз, зерттелмеген мәселелер әлі шан теңіз. Өзіңіз кезінде Алатаудай академиктеріміздің алдын көрдіңіз, солардың шәкірті болдыңыз, иә? Зейнолла Қабдолов, Тұрсынбек Кәкішев, Рымғали Нұрғали, Сейіт Қасқабасов, Ақсүлеу Сейдімбек. Енді ол кісілердің зерттеп ұрпаққа қалдырып кеткен дүниелері
өте құнды біздің қазынамыз. Қазіргі таңда қазақ әдебиеті қалай зерттеліп жатыр? Шынымен осы әдебиет тарихында бір жаңалық ашылды деп айтылатындай зерттеулер жасалуда ма? Иә, қазіргі енді әдебиеттің қазір жалпы ғылымның талабы басқа қазір мына заманда. Бұрын енді кімдер Рымғали ағалардың, Ақселеу ағалардың, Тұрсынбек ағалардың заманы басқаша еді. Қазіргі талапты білесіздер, қазір енді Қазақстан білім ғылым жүйесі әлемдік анау жүйеге енгеннен кейін балам процесс дейді, басқа бүгін жаңа қол қойылды халықаралық шарттарға. Соның кейін басқа жүйеге еніп кетті де, қазір көбінесе біздің шығып отқан ғылыми еңбектеріміз дүниежүзілік былай айтқан кезде неге форматқа дейміз ғой, соған салынып, мысалы көбінесе бізді кім бағаланады? Scopus журналдарға немесе Thomson Reuters деген әлемдік жаңағы рейтинг бар журналдарға шыққан мақалалар бағаланып, ал енді өзіміздің ішіміздегі жаңағы мақалаларымыз ол деңгейдегі бағаланып жатқан жоқ, өкінішке орай. Көбінесе сонымен өлшеп жатады, ал енді оны көрмеген енді Ақселеу Рымғали ағалар, олар бір еркін заманда сілтеген бізден гөрі бақытты ғалымдар еді. Біз енді мысалы осыны көп біздің ғалымдардың ортасында айтылып жүр. Yeah. Серік Қирабаев ағаларымыз, басқа осы әдебиеттану гуманитарлық саладағы ғалымдардың көп айтып жүр. Енді себебі ұлттық мәдениетке, ұлттық әдебиетке осы қажет пе деген, себебі ұлттық проблема біздің тіліміз, әдебиетіміз, тарихымыз, ол біздің ұлтымыздың ішінде талқыланатын нәрсе. Оны неге біз әлемге шығаруымыз керек? Мысалы менің айтып отырған Дулат Бабатайұлының поэзиясы, мысалы әлемдік қауымдастыққа қызық па жоқ па? Европаға, басқаға мысалы қызық па ол? Немесе айтайық, біздің тіліміздің қарапайым айтайықшы, тіліміздің өзінің ішіндегі мысалы құрылымы, соған байланысты талқылайтын мәселеріміз бар, ол да үлкен ғылым. Енді осы мысалы Европаға не керек? Немесе айтайық, ол Америкаға не керек? Мысалы қазақ тілінің проблемасы біздің басымызды қатырып отқан. Осы мәселе келген кезде осында елбасында да айтты біздің ағаларымыз, айтылып жатыр қазір. Бұл неге? Өзіміздің ішімізден бір журналдар жасасақ, сондай рейтингтік журналдар деген дүние, мысалы жарайды, басқа біздің техникалық ғылымдар немесе басқа біздің әлгі жаратылыстану ғылымдар шыға берсін әлемдік деңгейге, бірақ енді мына ұлттық ғылымдар, өзіміздің ішімізде талқылайтын мәселелер бар, өзіміздің құпия мәселелеріміз бар, керек болатын болса оны неге әлемге көрсетуіміз керек? Ішімізде өзіміз айтылатын, өзіміздің ғалымдардың ортасында талқыланатын мәселелер бар, басқаға көрсетпейтін. Осының бәрін неге біз әлемдік журналдарға жариялауымыз керек деген мәселеге келгенде әлі ойланатын дүние көп. Себебі біздің осы гуманитарлық саладағы ғалымдарымыз осы мәселеде көп қиналып жүр қазір. Жаңағы журналдарға көп мақалаларын шығарылмайды, себебі олардың қозғап жүрген мәселелері басқа дүние, ол ұлтқа қатысты, өзіміздің ішімізде айтылатын мәселе. Оны жаңағы шетелге, мысалы шетелдің журналдарына қызық болмауы мүмкін, олар баспайды, оның жаңағы өзектілігі өздеріне сәйкес келмесе. Осындай бізде проблема бар. Ғылымда осындай мәселе бар. Мәселелер бар. Қазір журналистика факультетінде сабақ бересіз. Ол жерде енді өзіңіз филология ғылымдарының кандидаты болғандықтан көбіне қазақ әдебиетінен сабақ беретін шығарсыз. Енді мынандай бір пікір айтылып жүр секе соңғы кезде. Осы 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарынан кейінгі, яғни қазақ зиялыларының жаңағы алаш зиялыларының шығармаларынан кейінгі мынау кеңес үкіметінің ықпалымен, советтік саясаттың ықпалымен жазылған идеологиялық шығармаларды оқулықтардан алып тастау керек деп. Бұны тарихшылар да айтып жүр, педагог ғалымдарымыз айтып жатыр. Сіздің көзқарасыңыз қандай? Мен жалпы енді былай қараймын. Негізі тарих деген нәрсені ешкім жаңағы қолдан жасай алмайды. Ол деген бір адамның, бір халықтың, ұлттың дейміз бе, әлемнің дейміз бе, тағдыр ол жазылған. Сондықтан оны ешкім қолдан жасай алмайды. Ол кеңес үкіметіне мысалы үшін біздің қазақтың зиялылары қанша қарсы болса да оған бәрібір қарсы тұра алмады. Сондықтан жаңағы көп біздің алаш зиялыларының өзі бір заманда кеңес жүйесіне қызмет етті. Ахаңдардың өзі мысалы сол кезде өтті ғой енді. Сол коммунистік партия жағына шығып соған қызмет істеді. Бір заманда да қанша алаш деп қанша күрескенмен деп, себебі білді оның бәрібір жеңе алмайтындарын. Онымен жаңа күрескенмен ол бәрібір ертең өздері түрмеге тұрады, қазаққа өз сияқты көшбасетін азаматтар керек, соның ішінен дамытсақ деген ниеттегі бабаларымыз болды. Енді жалпы жүйе болғаннан кейін жаңа айтып отырмын ғой, Мұхтар әуезовтің бір ғана мақаласын айттым мысалы. Мұқаң Дулат Бабатайұлын енгізген үшін мысалы сол кезде таяқ жеген, одан ол Мәскеуге қашты мысалы, білесіздер тағдыр. Кейін лениндік сыйлық алғаннан кейін барып кішкене жеңілдеді, оған дейін мұқаңның өмірі өмір емес, қашып пісіп әр жерде тығылып қорқып үркіп жүрген мысалы. Алаштан қалған соңғы тұяқтардың бірі мұқаң еді ғой, қалғанын бәрін атып жіберді мысалы. Соған соң кейін амал жоқ көп шығармалар жазылды. Бірақ енді біз қалай тарихтан алып тастаймыз? Сол заманда өмір сүрген айталық мысалы жаңағы мысалы Шерхан Мұртаза ағамыздың, Тәкен Әлімқұловтардың кешегі сол кезеңде өмір сүрген қазақтың үлкен қызыл жебені, иә қызыл жебені жазды. Енді мысалы көбінің пікірі жаңа Сәбит Мұқановқа, Сәкен Сейфуллинге байланысты жаңағы айтып отырған пікірлеріміз соған байланысты айтылады. Бірақ біз ол кісілерді тарихтан өшіріп тастауымыз қате.
қалай деген күннің өзінде де олар сол жүйенің ішінде жүріп қазаққа қызмет істеген кісілер. Ол біреу айтады ғой, жаңағы ол жаңағы мағжанды атқызған екен, басқа екен деген, оның барлығы ол дәлелденбеген дүниелер ол. Ол жаңағы ауызекі айтылатын дүниелер. Біздің ақсақалдарымыздан айтылып болады. Ол айтты ма, айтпады ма, оны бір Алла біледі бір жағынан. Екінші жағынан бұлар да өз саласында біздің әдебиеттің, мәдениеттің дамуына қосқан үлесі бар азаматтар. Мысалы Сәкеннің бір ғана қазақты қазақ деп атай қателеспейік деген мақаласы бар ғой. Ол өзі киргиз едік қой біз. Соның өзің алыңшы, немесе қазақтың тілін кеңсетіліне байланысты жазған мақалалар. Мақалалардың өзімен Сәкен, мысалы журналист ретінде де Сәкенді биікке қоюға болады. Қазіргі мына егемен Қазақстанның алғашқы редакторларының бірі ғой енді. Сол арқылы мысалы Сәбит Мұқановтың мысалы Қазақстан жазушыларын басқарған кезде бір ғана жаңағы сол кездегі сол мағжанға жазған хаттарын оқыдым мен. Сол мағжанға жаңа ортамызға қосылдыңыз, керексіз, біз керексіз деп ше. Сол кезде көмектесіп жаңағы мағжанға қаржы бергеннің өзі сондай алашқа қарсы болса, егер де жек көретін болса, оған көмектесе ме? Ол бәрібір әрине кеңес үкіметінің соның жаңағы ықпалымен оқыған кісілер ғой олар, сонымен өскен адамдар. Сол идеямен, сол идеяға сенген адамдар. Бірақ деген күннің өзінде де бәрібір олардың қазақтың әдебиеті мен мәдениетін сіңірген еңбектері шан теңіз. Мен Сәбеннің айтайын. Мысалы осы мен айтысты да зерттеймін мысалы. Мен кандидатурамызға айтысқа байланысты. Сонда қарағанда бірінші сүйенетін кім мақалалар мен? Әрине Аханнан кейінгі Мұхтар Әуезовтің жазғандары, соның Сәбеннің. Сәбеннің айтыс туралы қалай жазған керемет. Қазақтың жалпы ауыз әдебиеті фольклорына байланысты Сәбеннің өте көп дүниелері бар. Бұлар өте жаңағы кең ауқымдағы біздің қаламгерлеріміз. Жаңа Сәкен де, Мұхтар Әуезов те, Сәбит Мұқановтар да бұлар да тек әдебиеттің көркем шығармамен айналыспаған, ғылыммен айналысқан бұлар. Таза жаңа ғылыммен қарап отырсаңыздар, бір жағынан өздері ғалым, екінші жағынан жазушы. Сондықтан олар жаңағы бір заманда ұлттық ғылым академиясын академия қылып сайлаған болатын қазақ сср-нің. Көрдіңіз бе? Сондықтан бұларды қалай біз тәртіпке жүргіземіз? Осы кісілерге қатысты, Құтбағы басқа сол кездегі большевиктерге қызмет істеген азаматтарға қатысты пікір көп айтылады. Олар тарихтан сызайық деген сияқты. Олар жаңағы мектеп оқулығынан алып тастайық, өйткені баланың жаңағы дүниетанымы қалыптасып келе жатқан кезең сол мектеп қабырғасы ғой. Сол кезде көркем әдебиет арқылы сол совет идеологиясын бойына сіңіріп өскен балада мынау егемендік деген ұғым, біздің тарихымыз, ол 70 жылдың алдындағы тарихымызға деген көзқарас қалай қалыптасады деген ойдан туатын болу керек. Бірақ мен былай ойлаймын. Негізінен енді советтік идеологиямен жазылған шығармалар әрине мүмкін алып тастау керек шығар. Мектепте былай оқу, кейін университетте оқытылу керек ол. Себебі біз енді жақсы дегеннен жаман дегеннен айырымыз жоқ қой енді. Қайсы дұрыс, қайсы бұрыс екенін. Біз салыстыруымыз керек. Мысалы үшін, егер де ол болмаса, біз бүгінгі заманның әдебиетін қайтып салыстырамыз жаңа әдебиетті. Сондықтан ол заманда мысалы кері кеткен, мысалы дұрыс жолмен жүрмеген кеңес үкіметінің идеологиясын қолдаған әдебиетті біз онда білуіміз керек. Жаңа әдебиетті соған салыстырып қарамыз. Сұрыптауымыз керек. Бірақ жаңағы балаларға оқытқан кезде сұрыптап оқытуымыз керек. Мысалы Сәкенді оқытқан кезде Сәкеннің Көкшетауын оқытайық. Мысалы деймін енді. Сәкеннің басқа да жақсы өлеңдері бар. Соларды шығарып оқытайық. Жаңағы Сәкеннің қазаққа қатысты айтқан жақсы сөздерін шығарып оқулыққа енгізейік. Сәбенге де сондай мысалы. Сәбенде жақсы дүниелер бар мысалы балаларға оқытуға болатын. Ол міндетті түрде алып алып жаңағы идеологиялық шығармалар бар. Раушан коммунист емес қой. Раушан коммунист емес, басқа жаңағы балуаншылыққа қатысты, жаңағы шоқанға қатысты жазған шығармалар бар. Соларды оқытайық, неге оны оқытпасқа? Оның ішінде де жаңағы керек емес эпизодтан балаларға оқытпай ақ қояйық қазірше. Кейін өскесінен түсінеді ғой. Осы мәселе келген кезде біздің кейбір үлкен ағаларымыз, ғалымдарымыз, әрине бір алашты мүмкін зерттеп жүрген кісілер шығар, басқалар осыған келгенде қатты кетіп жатыр. Кейбір жастарымыз да бар осы жазып жүрген, оны оқытудың қажеті жоқ деген сияқты. Ол дұрыс емес. Онда біз кеңес үкіметінен айырмамыз болмай қалады. Кеңес үкіметі де кезінде біздің алғашқы рет келген цензурамен оқытпай қойған болды. Ал жаңа Дулат Бабатайұлы да оқылмай қалған. Оқулық еңбеген Шортанбай, Дулаттар алып тастаған. Неге? Оларда себебі олар діндар деп қойды. Діндар емес, оның ішінде жаңағы орысқа қарсы өлеңдер болған. Соған байланысты олар оқытылған жоқ. Ал енді қазір біз отырып сөйтіп жаңағы алып тастайтын болсақ, кеңес үкіметінен айырмасқа болмайды. Онда біз цензурамыз ғой. Онда бұрынғы идеяны айтқан ақындарды алып тастап отырмыз. Олай емес. Біз жақсы не, жаман не жастарға айырып үйретуіміз керек. Мынау дұрыс емес. Мынау дұрыс деп. Баяғыда бала кезімізде Самуил Маршак өлеңді оқып жүрдік қой. Жақсы дегеннен мен жаман дегеннен. Жаман дегеннен. Міне, мынау дұрыс емес. Мынау дұрыс деген балалардың көзқарасын тәрбиелеу керек. Мынау міне қазіргі қазаққа мынау қажет дүние. Мынау кезінде ескіріп қалған мынау. Мынау бізге керек емес. Мынау идея. Бірақ осыны жазған біздің бабаларымыз. Көрсетуіміз керек. Мұғалімнің де біліктілігіне байланысты. Секе орта жасқа келдіңіз. Психологияда орта жас дағдарысы деген ұғым бар. Мысалы өзіңіздің замандасыңыз Нұркен Өтеуіл Абай моноспектаклінде жалғыз өзі ойнайды ғой. Сол Абай спектаклін қою арқылы осы дағдарыстан шықтым деп айтыпты. Сізде осы кезге дейінгі жинаған тергенімнің барлығы дұрыс емес екен деп бір көзқарасыңызды төңкеріп тастайтындай, немесе жан дүниеңізді қопаратын, бұрынғы құндылықтарыңызды жоққа шығаратын кезең болды ма?
болып тұрады. Мен мысалы өзімнің өлеңдерімді қайта оқимын ғой, өзім қабылдай алмаймын. Менің бір арманымда өлең жаңа өзім классика өлең деп атсам, арманымда өлең басқа менің. Сонда бір жазым келеді, бірақ соған жете алмаймын жаңа, соны әлі тырмысып жүрмін. Әрине мүмкін енді бір жақ өзіңде сондай бар шығар. Себебі бірдеңе жақсы дүние жазған сияқтысың, соны қайталап оқысаң бір кемшілік көріп тұрасың. Себебі енді сондаймыз. Ол кезде басқа едік қой оны жазған кезде. Иә, біз пендеміз ғой енді. Біздің жаңағы ақыл ойымыздың шектеулігі мысалы енді Алладан жаратылды солай. Сондықтан біздің кейбір жаңағы дүниеміз жетпей қалады. Кейін өзіміз өсеміз. Артынан өскеннен қайтадан қарасаң жаңағы дүниең өзіңе бір әлсіз сияқты көрініп тұрады. Сондықтан енді ол дағдарыс деген нәрсе ол дағдарыс емес енді. Адамның өзіне көңіл толмауы болып тұр міндетті. Егер өзіңе өзің көңіл толған күні сол күні күрейсің. Мен керемет өлең жаздым, мен керемет ақынмын деп айтқан адам ол енді ары қарата ол соғым дағдарысқа ұшырайды. Соғым тоқырайды ол, қозырайды. Ал енді оған дейін жаңағы үнемі ізденісте болып өзіңе қарап өзің жетілдіріп отыру керек, кемшілігіңді өзің көріп отыру керек. Және мен мүмкіндігінше жұртты талқылағанды жақсы көремін. Талқылап, талдап, ол жаңағы бізде көбінесе сыннан қашады ғой. Сыннан қашпау керек. Талқыланып шығып сынаса да сол сынның ар жағында саған пайдалы дүние тұрады. Баяғыдағы әдеби сын деген кеңес үкіметі біз қанша жамандасақ та әдеби сынды жолға қойды ғой. Мысалы айталық, Мұқағалиды да заманда сынаған ақын жаңағы сыншылар болған. Басқа біздің үлкен ақындарымызды Тайы Жароковтарды мысалы үшін талқандап сынаған осы Серік Қирабаева айтады, сынап жібердім деп мысалы. Сонда үлкен ақындарды мысалы сынаған болған жап-жас жігіттер сыншылар. Ол енді кеңес үкіметінің сол кезде жаңағы қойған бір керемет талабы дәстүрі болды да енді. Сол дәстүрден айырылып қалдық қазір. Әдеби сын деген нәрсе бізге қазір әзірек болды. Қазір сыншы деген кісіні қазір өте сирек көреміз. Сыншы көрсек бір әлгі тауда қара адам көргендей боламыз былай айтқан кезде. Сыншы дегенді қазір жұрттың бәрі жау деп түсінетін болды. Әдебиетті сынайтын болса, оның бір дұшпаны сияқты олай емес. Сыншы деген сенің досың ғой ол. Ол сенің жақының, ол сені сынап, сені түзеуші ол деп қабылдайтын біз уақытқа келген кезде біздің әдебиетіміз ары қаратай одан сайын биікке көтеріледі деп ойлаймын. Қазір сыншылардың рөлін әлеуметтік желі алмастырған сияқты ғой. Бірақ көбіне әлеуметтік желіде бір өлең жарияласаң мақтау жазылады. Сіз айтқандай, сыншы беретіндей өзіңе пайдалы дүниені ала алмайсың. Ол әлеуметтік желіде тұрғандардың барлығы жай оқырмандар ғой енді. Оқырманға енді оның жаңағы мысалы біздің ақындар да қазір біліп алды қазір. Сол өтімді нәрсе. Сәтке керек нәрсені жазады. Әрине мысалы үшін айталық бір қиын жағдай болып қалса мысалы осы індет келді ғой, індетке бірнәрсе өлең жазды. Әрине біреудің туысқаны қайтыс болып жатыр. Біреу жаңағы сол індеттен өзі ауырып қалды деген сияқты ана өлеңді көрген кезде оның жанына дәл құлына түсе ол мақтайды, жақсы жазыпты деп. Енді біз шын айтқан кезде әлеуметтік желіге жақсы өлеңдер көп шығады. Кейін лирик мына біздің жастарымыз бар ғой, бүкіл ағаларымыз да мысалы қазір осы әлеуметтік желіге кірсек анау Несіпбек ағамыз, Жүрсін ағамыз, анау Серік Ақсұңқар ағамыз, Тынышбек ағамыз, анау марқұм Аманхан ағамыз салып жататын. Енді мен біраз ақындардың осы бәрін осы өлеңдерін сабатады. Қандай жақсы ағаларымыз, кейінгі жастарымыз да қандай. Кімдер осы Мирастар, Ерлан, Жүніс, басқа ақындар осы өлеңдерін сабатады. Сол оқып отырамын, қуанып отырамын. Анау семейдегі Мерей қартынымыз, жан жақтан жаңа өлеңдерін кеше осы бір Ақбереннің бір өлеңін оқыдым. Салбатады да енді жақсы адамның бір сондай болу керек те енді. Бір бірімізді сөйтіп дамытып отыруымыз керек. Ол да қажетті нәрсе. Бір бірімізді сынап қоюымыз керек арасында. Сынаса оны жаңа жек көріп, мен сынады оңбаған деп айтпау керек. Оны иә шын жанашырлықпен сынаған нәрсе көрініп тұрады ғой. Кейбіреулер болады енді әрине бір кекетіп мұқатысып жүретін. Ол дұрыс емес. Ал шын жанашырлықпен сынап, мына былай болса деп мысалы салыстырмалы түрде жаңағы мысалы мен кімді қарап отырмын, Амангелді Кеңшілік ағамызды. Ол кісі бір сондай бір жақсы ойларын айтып отырады. Иә, өлеңді сынауға ренжудің еш қажеті жоқ деп ойлаймын. Жалпы шығармасын. Өзіңді емес қой, ол адамның жеке басына тиісіп жатпаса. Иә, жеке басына тиіспесе, сен мысалы кейбіреулер болады, сен ақын емессің деп, ол дұрыс емес. Шығармаңызда мысалы біздің білімді сыншылар бар ғой, соның жаңағы ретін келтіріп мысалы бұрын Амангелді ағалардың қаламына ілігудің өзі бір бақыт шығар. Бақыт қой. Ана бір осы қаламгерлеріміздің осы шығармалары ілігіп кетіп осы жаңағы әлеуметтік желіде сол шығармалар керемет оқылып жатқан куәсі болдым. Амангелді ағамыз жаңағы жай сынап жазғанның өзі. Амангелді ағамыз басқа сыншылар бар ғой, сол ортамызда танылып қалған жақсы жастардың ішінен бір сыншылар шығып жүр жақсы. Ана Бағашар Тұрсынбайұлы басқа азаматтар. Негізі осы сын деген дүниені біз жолға қоюымыз керек. Біздің әдебиеттегі бірнеше кенже қалып қойып жатқан салаларымыз жазған біздің бабаларымыз көрсетуіміз керек. Мұғалімнің де біліктілігіне байланысты ғой. Секе орта жасқа келдіңіз. Психологияда орта жас дағдарысы деген ұғым бар. Мысалы өзіңіздің замандасыңыз Нұркен Өтеуіл Абай моноспектаклінде жалғыз өзі ойнайды ғой. Сол Абай спектаклін қою арқылы осы дағдарыстан шықтым деп айтыпты. Сізде осы кезге дейінгі жинаған тергенімнің барлығы дұрыс емес екен деп бір көзқарасыңызды төңкеріп тастайтындай немесе жан дүниеңізді қопаратын бұрынғы құндылықтарыңызды жоққа шығаратын кезең болды ма?
болып тұрады. Мен мысалы өзімнің өлеңдерімді қайта оқимын ғой, өзім қабылдай алмаймын. Менің бір арманымдағы өлең, жаңа өзім классикалық өлең деп атсам, арманымдағы өлең басқа менің. Сонда бір жазғым келеді, бірақ соған жете алмаймын, жаңа әлі тырмысып жүрмін. Әрине мүмкін енді бір жақ өзіңіз де сондай башқар. Себебі бірдеңе жақсы дүние жазған сияқсың, соны қайталап оқысаң бір кемшілік көріп тұрасың. Себебі енді сондаймыз. Ол кезде басқа едік қой оны жазған кезде. Біз пендеміз ғой енді, біздің жаңағы ақыл ойымыздың шектеулі, мысалы енді Алладан жаратылды солай. Сондықтан біздің кейбір жаңағы дүниеміз жетпей қалады, кейін өзіміз өсеміз. Артынан өскеннен қайтадан қарасаң жаңағы дүниең өзіңе бір әлсіз сияқты көрініп тұрады. Сондықтан енді ол дағдарыс деген нәрсе, ол дағдарыс емес, енді адамның өзіне көңіл толмауы болып тұр міндетті. Егер өзіңе өзің көңіл толған күні сол күні күйрейсің. Мен керемет өлең жаздым, мен керемет ақынмын деп айтқан адам, ол енді ары қарата ол соғын дағдарысқа ұшырайды, соғын тоқырайды, ол қожырайды. Ал енді оған дейін жаңағы үнемі ізденісте болып өзіңе қарап өзің жетілдіріп отыру керек, кемшілігіңді өзің көріп отыру керек. Және мен мүмкіндігінше жұрттың талқылағанын жақсы көремін. Талқылап талдап, ол жаңағы бізде көбінесе сыннан қашады ғой, сыннан қашпау керек. Талқыланып шығып сынаса да сол сынның ар жағында саған пайдалы дүние тұрады. Баяғыдағы әдеби сын деген кеңес үкіметі біз қанша жамандасақ та әдеби сынды жолға қойды ғой. Мысалы айталық, Мұқағалиді де заманда сынаған ақын, жаңағы сыншылар болған. Басқа біздің үлкен ақындарымызды Тайыр Жароковтарды мысалы үшін талқандап сынаған, осы Серік Қирабаева айтады, сынап жібердім деп мысалы. Сонда үлкен ақындарды мысалы сынаған болған, жап-жас жігіттер, сыншылар. Ол енді кеңес үкіметінің сол кезде жаңағы қойған бір керемет талабы, дәстүрі болды да енді. Сол дәстүрден айырылып қалдық қазір. Әдеби сын деген нәрсе бізге қазір әзірек болды. Қазір сыншы деген кісіні қазір өте сирек көреміз. Сыншы көрсек бір әлгі тауда қара адам көргендей боламыз, былай айтқан кезде. Сыншы дегенді қазір жұрттың бәрі жау деп түсінетін болды. Әдебиеттің сынайтын болса, оның бір дұшпаны сияқты, олай емес. Сыншы деген сенің досың ғой, ол сенің жақының, ол сені сынап, сені түзеуші ол деп қабылдайтын біз уақытқа келген кезде біздің әдебиетіміз ары қаратай одан сайын биікке көтеріледі деп ойлаймын. Қазір сыншылардың рөлін әлеуметтік желі алмастырған сияқты ғой, бірақ көбіне әлеуметтік желіде бір өлең жарияласаң мақтау жазылады. Сіз айтқандай, сыншы беретіндей өзіңе пайдалы дүниені ала алмайсың. Ол әлеуметтік желіде тұрғандардың барлығы жай оқырмандар ғой енді. Оқырманға енді оның жаңағы мысалы біздің ақындар да қазір біліп алды қазір. Сол өтімді нәрсе. Сәтке керек нәрсені жазады. Әрине мысалы үшін айталық, бір қиын жағдай болып қалса мысалы осы індет келді ғой, індетке бірен сөйлем жазды, әрине біреуінің туысқаны қайтыс болып жатыр, біреу жаңағы сол індеттен өзі ауырып қалды деген сияқты, ана өлеңді көрген кезде оның жанына дәл қолына түсе, ол мақтайды, жақсы жазыпты деп. Енді біз шын айтқан кезде әлеуметтік желіге жақсы өлеңдер көп шығады. Кейін лирик, мына біздің жастарымыз бар ғой, бүкіл ағаларымыз да мысалы қазір осы әлеуметтік желіге кірсек, анау Несіпбек ағамыз, Жүрсін ағамыз, анау Серік Ақсұңқар ағамыз, Тынышбек ағамыз, анау марқұм Аманхан ағамыз салып жататын. Енді мен біраз ақындардың осы бәрін осы өлеңдерін сабатады. Қандай жақсы ағаларымыз, кейін жастарымыз да қандай. Кімдер осы мен Мирастарын, Ерлан, Жүніс, басқа ақындар осы өлеңдерін сабатады. Сол оқып отырамын, қуанып отырамын. Анау семейдегі Мерей қартынымыз, жан жақтан жаңа өлеңдерін, кеше осы бір Ақберенің бір өлеңін оқыдым, сабатады да енді. Жақсы адамның бір сондай болу керек те енді. Бір бірімізді сөйтіп дамытып отыруымыз керек, ол да қажетті нәрсе. Бір бірімізді сынап қоюымыз керек арасында. Сынаса оны жаңа жек көріп, мен сынады оңбаған деп айтпау керек оны, иә. Шын жанашырлықпен сынағанда көрініп тұрады ғой, кейбіреулер болады енді әрине, бір кекетіп мұқатысқы келетін, ол дұрыс емес. Ал шын жанашырлықпен сынап, мына былай болса деп мысалы салыстырмалы түрде жаңағы мысалы мен кімді қарап отырмын, Амангелді Кеңшілік ағамызды, ол кісі бір сондай бір жақсы ойларын айтып отырады. Иә, өлеңді сынауға ренжудің еш қажеті жоқ деп ойлаймын. Жалпы шығарма сынау өзіңді емес қой, ол адамның жеке басына тиісіп жатпаса, иә, жеке басына тиіспесе, сен мысалы кейбіреулер болады, сен ақын емессің деп, ол дұрыс емес. Шығармаңызда мысалы біздің білімді сыншылар бар ғой, соның жаңағы ретін келтіріп мысалы бұрын Амангелді ағалардың қаламына ілігудің өзі бір бақыт шығар. Бақыт қой, ана бір осы қаламгерлеріміздің осы шығармалары ілігіп кетіп осы жаңағы әлеуметтік желіде сол шығармалар керемет оқылып жатқан куәсі болдым. Амангелді ағамыз жаңағы жай сынап жазғанның өзі. Амангелді ағамыз, басқа сыншылар бар ғой осы ортамызда, танылып қалған жақсы жастардың ішінен бір сыншылар шығып жүр, жақсы ана Бағашар Тұрсынбайұлы, басқа азаматтар. Негізі осы сын деген дүниені біз жолға қоюымыз керек. Біздің әдебиеттегі бірнеше кенже қалып қойып жатқан салаларымыз бар. Біреу жаңағы сол сыншылар, прозамыз бір заманда сәл жастар арасында тоқырап қойды, қазір жақсы шығып жатыр, бір жас жігіттер жақсы жазып, жарысып жазып жатыр. Ал енді сын саласы, мынау балалар әдебиеті мысалы, биыл мына министрлік қолға алыпты ғой балалар әдебиетін, өте дұрыс деп ойлаймын. Себебі балалар әдебиеті деген нәрсе бұл бір қалып қойған біздің саламыз, және қазіргі балалардың жаңа айтып отырсыз ғой, жаңағы ғылымда да қандай жаңағы қазіргі ғылыммен бұрынғы ғылымның айырмашылығы, қазіргі әдебиет пен балалар әдебиетінің бұрынғы әдебиеттің айырмашылығы 20 көптей. Қазір балалардың психологиясы, ойлап жүйесі басқа. Басқа. Себебі әлемнен көп ақпарат келді, әлемнің телеарнасының бәрі бізге қосылды, жаңағы қазір интернет деген ағып жатыр,
балалар оған кіреді, біздің бұрынғы әдебиетімізді, бұрынғы ертегілерімізді қарап оқымайды қазір. Оқталмайсыз, оны басқа жақ беру керек оны. Осы мәселе келгенде біздің балалар жазушыларын көбейту керек. Балалар ақындарын көбейту керек. Баяғыда біздің балалар ақындарын жазған өлеңдерін қазір балалар оқымайды. Себебі олар көзқарасы басқа. Заман жаңарып кетті. Әрине олар тарих ретінде біз балаларға оның ішінен алып, іріктеп алып оқытып отырмыз, ол жазушыларды ұмытқанбас үшін. Бірақ жаңа ақындарымыз жаңаша жазу керек, жаңаша бағытта. Осы заманмен үйлестіріп. Биыл Еуразия ұлттық университетінің 25 жылдығы екен. Өзіңіз қызмет етіп жатқан үлкен орда, білім мен ғылым ордасы. Университет тынысынан да сіз арқылы хабардар бола отырсақ. Енді биыл біздің университетіміздің 25 жылдық мерейтойы ресми мерейтой. Себебі өзі 25, 50, 75, 100 ғой ресми мемлекеттік бекіту бойынша әлемдің кедері солай. Сондықтан жаңағы мен айтайын дегенім, біздің Еуразия университеті деген кезде бұл университеттің тарихы осы елордамыздың, қазіргі астанамыздың салынуына үлкен ықпал еткен университет. Қаланы салған кезде кез келген елде ең бірінші университеттен бастайды. Біздің де ол Еуропа елдерінде, бізде де сол университеттен бастады. Еуразия университетінің алғашқы ғимараты мен астананың алғашқы құрылысы басталды. Содан кейін бергі уақытта осы университетте қаншама үлкен тұлғалар жұмыс істеді. Ол тек қана жаңағы университеттің емес, елорданың көркеюіне, Қазақстанның ғылымының, білімінің дамуына еңбек сіңірді ол кісілер. Қазір солардың мысалы үшін көбін жаңағы мен еске алып отырмын. Жаңағы біздің марқұм болып кетті Ырымғали Нұрғали ағамыз академик, қандай керемет тұлға еді ұстазымыз. Ақселеу аға Сейдімбек, қайталанбайтын тұлға. Нұрзатай Серғалиев ағамыз академик, сол жерде қызмет істеді. Анау алтын адам тапқан Кемел Ақышев ағамыз қызмет істеді Еуразия университетінде. Енді мына кешегі осы міне жақында қайтыс болды бірнеше ағамыз, Дәубет Қалиев ағамыз саясаттанушы ғалым, Мырзагелді Кемел ағамыз, енді Қырықбай Алдабергенов айта берсе көп. Енді мына кеше біздің ортамыздан өмірден өтіп кетті Дүрәлі Дүйсебай ағамыз, спорт журналисі. Көп енді өмірден өтіп кетті, өмірде барлары да бар ортамызда. Мысалы мен алғаш университетке жұмысқа келгенде менің жалпы шығармашылық ғұмырым, шығармашылық тарихымның негізі өрлеу кезеңі Еуразия тікелей байланысты. Мен 20 жыл осы жұмыс істеп жатырмын. Осы елордаға көшіп келгеннен бері сол университеттен табан аудармай бір жылдар осы телеарнада істедім, қалған уақыттың бәрінде сол жерде жұмыс істеп жатырмын. Сонда жаңағы сол ағаларымыздың барлығы жасаған еңбектері көз алдымда. Астананың қазақылануына, көше атауларының берілуіне, біздің жаңағы тіл мәселесі, руханият мәселесі, осы астанада не үлкен жиындардың өтуіне, жаңа ғылыми кеңестерде керек болса елбасының өзінде ол кісілер кеңес беріп әртүрлі мәселеде көп нәрсенің түзелуіне еңбек сіңірді. Сондықтан жаңағы Мырзатай Жолдасбеков ағамыз ректор болған кезде мен сол кезде келдім ғой. Сонда керек болатын болса ана біздің үлкен ғимаратымыз тұр, оқу зертхана ғимарат, қазір 9 қабатты ең үлкен. Сол ғимараттың өзінің ана үлкен залымыз бар. Кеше ғана мен жастардың айтысын өткіздім, сол зал айтыспен ашылған болатын. Республикалық айтыспен үлкен ғылыми конференция мен сол кездегі бүкіл қаламгерлер, жазушылар сол жерде жүретін. Әбіш ағаларымыз, Фариза апайларымыз, Төлен ағаларымыз, қандай біз қазақтың қанша қабырғалы қаламгерлері бар, бәрі біздің университетке келіп сол жаңағы үлкен ғылыми жиындарда, жаңағы әдеби кештерде жаңағы үлкен айтыстарда отыратын. Сол айтыспен ашқан залымыз әлі күнге шейін мінекей солай келе жатыр. Сол 2003 жылы қарап отырсаңыздар. Енді біз сол кезде мысалы Мырзатай аға келген кезде үлкен ғылыми мектеп құрды. Жаңағы бәрі ғалымдар шақырды, мен айтып отырған кісілерді. Сол кезде университетте гуманитарлық жаңағы үлкен орталық ашылды. Ол жерде жаңағы түркітану мына Қаржаубай Сартқожа ағамыз, білесіз, белгілі мына тастанушы сол Қойшығара Салғыр ағамыз Қытайға барып тұрып қазақтың тарихын зерттеп келді. Енді сондай жүріп жататын айтыс орталығы ашылды. Айтыс орталығының жаңағы директоры Жүрсін ағамыз шақырды, Жүрсін Ерман ағамыз қызмет істеді сол кездегі. Сол жерде бүкіл жаңағы Аманжол Әлтай бастаған дәл өткерек Кәпілов, Алымбек Имашев, Айбек Қалиев, Жібек Болтанова, Ринат Зайытов, осы ақындардың барлығының ішінде мен де бармын, жинап әкеліп айтыс мектебін құрды. Мына поэзия жағынан Несіпбек ағаларымыз қызмет істеді, Жанат Әскербекқызы, Дүкен Мәсімханұлы, енді қазақтың маңдайалды ақындары, жазушыларымыз мысалы. Сол жерде Тұрсын Жұртбай ағамызға отырар ғылыми орталығын ашып берді. Ол кісі қаншама дүние жасады сол жерде отырып. Енді алаштану орталығы бар, Дихан Қамзабекұлы ағамыз бастаған. Қазір ол жерде Сұлтанхан Аққұлы деген белгілі Әлихан танушы ағамыз қызмет істеп жатыр, директор болып. Содан кейін енді осы білесіз, осы Абай тойын тойладық былтыр президентіміздің жарлығымен. Сол кездегі негізгі президенттің баяндамасын қарасаңыздар, осы Еуразия университеті айтылады. Неге дегеніміз, сол Абай академиясында Абай академиясы ашылып, Ерлан Бәтташұлы ректорымыздың бұйрығымен сол академиясында қаншама үлкен жинақтар шықты.
O yüzden ben cana rıza bakalım. Ben Abay atamız zirtip kuleyatır ama o şekilde ergeli kod zirtip kuleyatır asaldı. Bırak biz Kunanbay atamızga bilen sütü kümde sayfılmaydın. Bir neşe jinak çıktı Kunanbay atamızga bilen sütü. Can Urlan Dulat Bekip'ten Tursun Jutbay'ın kitaplarını tısa gülsen jistatı. Yerlan ağamızın özü. Ana o Mäskeu'den jazı yıldayımız. Sonra ben cana Şakarım'dan Kunanbay'ın kitaplarını çıkardı Mäskeu'den. Bılay atkan kezden de Kazak'ın tarihinin en eri tulgaları koyundu. Sonlar da bizim üniversitede jasalıp, osun dörsünde ülken dünya jasalıp jatır. Evraz Üniversitesi'nde bizim osu 25 yıl tarihinde bizim elimizden, elordamızdan ğılım biliminin, mədiniyetinin ürkündüğünü öz qosqanızdan qarashaңrak qaynaldı. Barşaңызды osu meritoyunu quttuqtaymız. Abay arnasının efir arqılı. Мерекеңіз құтты болсын. Бәрекелді, мереке құтты болсын. Евразия ұлттық университетінің 25 жылдығы. 25 бұл нағыз жігіттің жасы. Әлі алар асулары алда деген ойдамыз. Ясеке, кез келген ұлтты, кез келген мемлекетте ұлт жасап тұратын зиялы қауым ғой. Біраз бөлігі осы Евразия ұлттық университетінде қызмет етіп жатыр деген ойдамын. Бәрекелді. Бойында қазақылық қан тулаған, ойында есеп қисап мал тұрмаған. Есіме ескі адамдар түседі ылғи, алдымнан ағам шықса аңқылдаған деп ақын Нұрғанат Қайрат сіз туралы өлең шығарып өзіңізге жыр арнаған екен. Ескі адамдардың, яғни кешегі өткен Алатаудай академиктеріміздің заңды жалғасы, бүгінгі ғылымның тұтқасын ұстап отырған өздеріңіз сіздер. Аман болыңыз, сізге рахмет. Сара сөзде жүздескенше.